Суасындағы тіршілік иелерінің де тоңатын, оларға ауа жетпей қалу қаупы барын білетін бедіңіз. Я, балықтар суда тіршілік еткенмен, олардың да тоңатын кезі болады екен. Бірақ барлығы 0 градусқа дейін емін-еркін жүзе алады. Ал ондағы температура минус 4-ке түскенде, олар топтасып жүзіп, бір-біріне жылу береді. Су түбінен жылы қуыстар іздей бастайды. Бұл әлбетте қыс мезгілінде орын алатын жағдай. Дәл осы кезде судың қысымы өзгеріп, балықтарға оттегі жетпей қалу қаупі де бар. Себебі қысыға атты мекендерде судың бетіндегі мұз 1 метрге дейін қалыңдап, үстін қар жауып қалады. Ауа мен жарықтың жетіспеушілігінен бұл жағдай судағы тіршіліктің жойылуына әкеп соғуы мүмкін. Сол себепті өзен көлдерде, тоғандарда жыл сайын наурыз айында аэрация жұмыстары жүргізіледі. Көп тұрғандарымызда қазандыққа ұқсас шұңқыр жасалады. Ең басында бұл шұңқырдың ішінде 1-2 тесік жасалынады. Кейін мотопомпа деген құрылғымен ар жағындағы міне көптісіздер шлангамен су тартылады. Сол суды мотопомпа құрылғысы мына шұңқырға лақтырады. Соның арқасында бұл жерде циркуляция, яғни жаңа қозғалыс басталады да, сол қозғалыстың арқасында судың беті, судың құрамы оттегімен байытылады. Кейіннен бұл циркуляция, мына көп тұрғандарыңызда, міне мына жерде тағы үш қата, төрт қатамен жаңағы лунка дейді орысша айтқанда тесіктер жасалынады. Бұл тесіктер жаңағы мына судың арқасында жаңағы бұл жерде оттегі жүреді, ауа жүреді. Және де бұл білесіздер, тесіктер жаңағы қысқы мезгілде су қатады. Сондықтан соның жаңағы қатып қалғанда оттегі жүрмейді. Және де соның алдын алу үшін тесіктерге осындай қамыстар, сабақтары салынады. Бұның арқасында жаңағы қамыстардың сабақтарының ішімен жаңағы ауа суға жаңағы суды қанықтырады. Соның арқасында судың құрамында оттегі көбейеді. Ал оттегі көбейгендіктен жаңағы балықтардың өміріне ешқандай зиян келтірілмейді. Қамыс негізі бұл қазір 2 жұмадан 1 айға дейін тұрады. Яғни бұл жаңа мұздың ерігеніне дейін. Ауаның жетіспеушілігі көбінесе қаңтар мен наурыз ай аралығында байқалады. Сондықтан осы кезде жұмыс қыза түседі. Қазір Нұр-Сұлтан қаласының аумағында балықтарды оттегімен уақытылы қанықтыру науқаны жүріп жатыр. Қаланың 6 нүктесінде құрылғылар орнатылып, қызметкерлер төтенше жағдайдың алдын алуда. Ағымдағы жылы Нұр-Сұлтан қаласының аумағындағы су айдындарында, яғни бұл Есіл өзені және Ақбұлақ бұлағында мұздың қалыңдығы 55 сантиметрден 100 сантиметр, яғни 1 метрге дейін жетеді. Бұл кезде судың жаңағы су бетіндегі мұздың қалыңдығы тұрақты болып келеді. Яғни ол не азаймайды, не көбеймейді, яғни ол ерімейді, тұрақты түрде жаңағы бір деңгейге тұрады. Сондықтан да жаңағы сол үшін бұл жұмыстар осы уақытта жүргізіледі. Бұл жұмыстар 2016 жылдан бастап жүргізіледі. Сол жылдан бастап жаңағы қала аумағында балықтың қырылуы тіркелмейді. Сондықтан бұл жұмыстар жаңағы өзінің пайдасын көрсетуде. Табиғи сипаттағы төтенше жағдайлар қоршаған ортаға зиян келтіруі мүмкін. Сол сияқты мұз астындағы балық қорын сақтау үшін жыл сайын аэрация жұмыстары жүргізіліп отыру қажет. Тіпті сіз де атсалысып ауылдағы тұрғылықты жеріңіздегі өзен көлдегі балықтарды ауамен қанықтыру жұмысына қатысуыңызға болады.